Сәлеметсіздер ме, балалар? 81-ші сабақ шамалар арасындағы тәуелділікке есептер шығару дөңгелек диаграмма. Бірінші тапсырма есептеп, жауаптардың өсу ретіне қарай орналастыр, сонда сен егін туралы мақалды оқи аласың. Яғни түсім туралы мақалды оқи алады екенбіз. Бірінші жемісі деген сөздің есебі мынау, мынау жеріне деген сөздің тапсырмасы, мынау қарай деген сөздің тапсырмасы. Есептеп тапқан кезде 9130-ға көбейткен кезде балалар, тек 91 мен 3-ті көбейтеміз, 273 шығады, соңынан 3-0-ді тіркейміз. 273 мың шықты. Келесі 2530-ға көбейтеміз, ол деген сөз 25-ті 33-ке көбейту деген сөз. Соңынан 3-0-ді тіркейміз, сонда 75 болады көбейткенде, 3-0 тіркейгенде 75 мың болады. Келесі 2000-ді 50-ге көбейтеміз, бұл деген сөз 2005-ті ғана көбейтеміз, 10 шығады, соңынан 4-0-ді тіркейміз, 100 мың шықты. Енді өсу ретімен орналастырайық, ең кішісі бұл жерде 75 мың, ол жері не деген сөз. Содан кейін 100 мың, ол қарай деген сөз. Одан кейін 273 мың ең үлкені, бұл жемісі деген сөз. Жеріне қарай жемісі. Яғни жеріне көбінесе байланысты болады екен ағаштың жеміс беруі. Екінші есеп көрсетілген өлшем бірлігіне өрнекте. Бірінші секундпен өрнектейік. 1 минутта 60 секунд бар. Енді 3 минут 10 секунд ол қанша секундты береді? Ол үшін 3 минутты 3-ті көбейтеміз 60 секундқа. Себебі 1 минутымыз 60 секундқа тең. Одан кейін қосамыз 10 секундты. Сонда 190 секундқа тең. 20 минут 15 секундта 20-ны көбейтеміз 60 секундқа. Қосамыз 15 секундты. Тең 1215 секундқа тең. Келесі минутпен 1 сағатта 60 минут бар, 2 сағат 40 минутта қанша минут бар? 2-ні көбейтеміз 60 минутқа, қосамыз, мына 40 минутты, сонда 160 минут болады. 3 сағат 25 минут тең, 3-ті көбейтеміз 60 минутқа, қосамыз 25 минутты, тең 205 минут. Миллиграммен енді өрнектейміз, 1 грамда 1000 миллиграмм бар, 5 грамда 5 грамм 30 миллиграмм тең болады, 5-ті көбейтеміз 1000-ға, қосамыз 30-ты, сонда 5030 миллиграмм. 12 грамм 9 миллиграмм деген 12-ні 1000-ға көбейтеміз, қосамыз 9-ды, 12009 миллиграммға тең. Келесі килограммен өрнектейміз. 1 тоннада 1000 килограмм бар, 1 центнерде 100 килограмм бар. 4 тонна 9 килограммды килограммға айналдыру үшін 4-ті көбейтеміз 1000 килограммға, қосамыз 9 килограммды. 4009 килограмм шығады. 9 центнер 3 килограммды 9 көбейтеміз 100 килограммға, тек 1 центнерде 100 килограмм, қосамыз 3 килограммды тең 903 килограмм шығады. Метрмен өрнектейміз. 1 километрде 1000 метр бар. 1 метрде 10 дециметр бар. Мына жерде метр үлкен шама, дециметр кіші шама одан, е? 15 километр тең, 15-ті көбейтеміз, 1000 метрға тең, 15 000 метр шығады. Енді 50 дециметрді одан үлкен метрмен өрнектейміз. Яғни кіші өлшемді үлкен өлшемге айналдырамыз. Ол үшін ондай кезде бөлеміз керісінше. Мына жерде үлкенді кішіге айналдырдық қой. Ал мына жерде кішіні үлкенге айналдырамыз. Ол кезде бөлеміз, сол кезде 50-ді 10-ға бөлгенде 5 метр шығады. Яғни 50 дециметрде 5 метр бар екен. Келесі тоннамен өлшейік. 1 тоннада 1000 килограмм бар. 40 000 килограммды тоннаға айналдырайық. Кіші шамадан үлкен шамаға айналамыз. Ол үшін бөлеміз, е? 40 000-ды 1000-ға бөлсек 40 тонна шығады. 250 000 килограммды тоннаға айналдыру үшін оны 1000-ға бөлеміз. Сол кезде 250 тонна шығады. Мына жерде тонна деген қалып қалыпты. Мына жерде де килограмм емес, тонна болу керек. Кешіріңдер балалар. Тонна. 40 тонна, 250 тонна шығады. Үшінші есеп. Есептерді шығар. Есеп шығаруға пайдаланылған формулаларды жаз. Бірінші есепте жылдамдық белгілі 60 км сағат, арақашықтық белгілі 600 км уақыт белгісіз. Яғни тыны табамыз. Бұның формуласы қалай еді бізде? Т тең S бөлінген В деген формула. Бұрыннан білетін, білмей сендер жаттағандар балалар, бұл сендерден қалмайды. Орнына қоямыз, S деген 600, В деген 60 бөлеміз. Нөлдер қысқарады, 66-ға бөлеміз 10-ға, сонда 10 сағатқа тең. Жауабы Т тең 10 сағат. Келесі, жылдамдығы 50 км сағат, уақыт 6 сағат, арақашықтық табамыз. Арақашықтық формуласы балалар, S тең, В көбейту Т деген. Осы формуланы әдемелеп жаза аламыз. И В деген 50, Т деген 6 екеуін көбейтсек 300 шығады. Сонда жауабы S тең 300 км. Үшіншісінде Т тең 12 сағат, S тең 840 км, В, яғни жылдамдық табамыз, сағатына неше км жүреді, иә?
Шешуі болы тең ес бөлінген т деген формуланы пайдаланамыз. Осы формуланы да жаттап аламыз. Ес деген 840, т деген 12, 840-12 бөлсек 70 км сағат. Жауабы болы тең 70 км сағатқа. Төртінші есеп. Диаграммаға қара сұрақтарға жауап бер дейді. Диаграмма дегеніміз міне мынау балалар дөңгелек. Олар бөлінген қандай да бір секторларға. Бұл нені білдіреді? Сары деген ашықты білдіреді. Ашық күн дейік. Мына көк жаңбырлы күн, ақшыл көк қар, сұр бұлтты күнді білдіреді екен. Енді сұрақтарға жауап берейік. Бір жыл ішінде қандай күндер бәрінен көбірек? Мына жерде қай түс көбірек болған? Сары, ол тең жартысы болып тұр мына диаграмманың. Сондықтан тең жартысын біз 2-ден 1 дейміз. Бұл ашық күн. Ең көбі ашық деп жауап береміз. Екінші әр. Бір жылдағы жалпы күн санының қандай бөлігі ашық күндер? Бұлтты күндер ше, қарлы күндер ше. Яғни бөлікпен айтамыз, мына жарты деген 2-ден 1 бөлігі ашық болса, ашық 2-ден 1. Ал мынау 4-ден 1 бөлігі. Тең дей 4-ке бөлсек, мына жерден бөлеміз бе осы? Соның 1 бөлігін алдық. 4-ден 1 бұлтты күн екен. Ал қарлы күн ше, мына 4-ден 1 бөлігін алған тең ғой, соны тағы да 2-ке бөлдік. Бұл деген сөз 8-ден 1. Мына барлығын тең дей осындай мынау сияқты бөліктерге бөлсек, 8 бөлік шығады. Соның біреуі. Мыналар біреуі. Қарлы күн бізде қандай белгіленеді? Ақшыл көкпен. Ол 8-ден 1 бөлігіне тең. Б. Жылына шамамен қанша күн бұлтты болады дейді. Бұлтты күн сұрмен белгіленіп тұр 4-ден 1. Ол деген сөз жылына 365 күн болса, оны 4-ке бөлеміз. 91 бір қалдық қалады. Демек, 91 күн бұлтты екен шамамен деп тұр. 91 жарым деп айтпаймыз ғой, 91 күн бұлтты. Келесі В. Бір жылдағы күндер санын жауын шашынды жаңбыр, қар және жауын шашынсыз бұлтты күндермен салыстыр. Яғни қар мен жаңбыр мына екеуі, осы екеуін мына бұлтты күнмен салыстырамыз. Суретке қарасақ білініп тұр, мына екеуі қосылып, мына бір бұлтты күнді беріп тұр. Яғни екеуі тең, тең деп жауап береміз. Бұлтты күн 91 күн, қар мен жаңбыр деп 91 күн. Сонда екеуі тең болады екен. Бесінші есеп. Есептегі мәліметтерді диаграммада көрсет. Дәптерге диаграмма сызып берілген мәліметтерді жаз. Есепті шығар. Сүт фермаларының бірі өнімдерін мынадай арақатынасқа шығарады. Барлық өнімнің жартысын сүт өнімі құрайды. 4-ден 1 бөлігі айран, 8-ден 1 бөлігі майлы айран және 8-ден 1 бөлігі кілегей. Егер 60 литр сүт шығаратын болса, онда фермадағы басқа өнімдер қанша литрден шығарылады? Диаграмма бойынша жасыл түсті ол сүт екен. 4-ден 1 бөлігі дейді, 4-ке бөліп, соның біреуін алсақ, мына 2 бөлік шығады, ол айран екен. 8-ден 1 бөлігі мына 8-ге тең деп бөлініп тұр ғой. Соның біреуі бізде майлы айран, енді біреуі кілегей. Жаз аяқ ол неше литрдан шығады екен? Біз егер мына жартысы сүт 60 литр болса, барлығы 60-қа 2-ні көбейтеміз, немесе 60-ты 60-қа қосамыз, 120 литр шығады. Барлығы 120 литр. Сүтіміз 60 литр тең жартысы, ал айран 4-ден 1 бөлігі дейді. Барлығы 120 болса, оны 4-ке бөлсек 30 шығады. Айран 30 литр екен. Майлы айран 8-ден 1 бөлігі дейді. 120 литрді 8-ге бөлеміз. 15 литрден шығады. Кілегей де тура солай 15 литр. 6-шы есеп. Есеп бойынша дөңгелек диаграмма сызып, оны шығар. Бақшаның пішіні тік 4 бұрыш тәрізді. Оның ұзындығы 240 метр. Ал ені одан 4 есе кіші. Бақшаның барлық ауданының 4-ден 1 бөлігіне қызанақ, қалған 4-ден 1 бөлігіне қияр. Ал жартысына картоп отырғызылған. Әрбір көкөніс қандай ауданды алып жатыр? Берілген жазайық балалар. Тік 4 бұрыш тәрізді агарод дейміз ғой. Егілген жерге бақша. Тік 4 бұрыш тәрізді елестетсеңдер, оның ұзындығы болады, ені болады. Ұзындығы 240 метр. Ені белгісіз, бірақ ұзындығынан 4 есе кіші дейді. Ауданды табамыз бірінші, содан кейін әрбір көкөніс неше ауданды алып жатыр, соны табамыз. Бірінші енді тауып алайық, 244-ке бөліп 60 метр. Ауданды тапсақ, 60-қа 240-ті көбейтеміз, 14400 метр квадрат шығады. Жалпы бүкіл бақшаның ауданы осылай. Ал енді 4-тен 1 бөлігіне қияр, және бір 4-тен 1 бөлігін қызанақ алып жатыр. 4-ке бөлсек 3600 метр квадрат шығады. Яғни қызанақ пен қиярдың алып жатқан ауданы 3600 метр квадраттан екен. 2-ден 1-і картоп дейді сол жердің. 2-ке бөлеміз ол үшін 14400-ті, ол 7200 метр квадрат. Картоптың алып жатқан жері 7200 метр квадрат. Жауабын жазамыз. Және диаграммада көрсетіп қойдым. Міне жартысы, яғни 2-ден 1-і ол картоп, ал қалған 4-тен 1 бөліктері қызанақ пен қияр. 7-ші есеп.
ауызша шығар және тексер достарымен бірге салдарды кім шапшаң және дұрыс шығаратынына жарыс ұйымдастыр деді. Кеттік ауызша есептейік. Мына жерде балалар 2 мен 41-ді ғана көбейтеміз. 82. Соңынан 1, 2, 3, 4, 5, 5 нөл тіркейміз. 4, 5. Онда 8 миллион 200 мың шықты. 32-ні 2-ге көбейтеміз. 64. Соңынан 1, 2, 3, 4, 5, 6 нөл тіркейміз. 2, 3, 4, 5, 6. Так, 64 миллион шықты. 27-ні 9-ға бөлеміз. 3. Мына 2 нөл мен 2 нөл қысқарады. Сонда мына нөл тіркейміз 30-ға. 0 мен 0 қысқарады, 36-ны 6-ға бөлсек 6, соңынан 2 0 тіркейміз. 600. 1-ді 5-ге көтеміз. 5, 5, 5, 5, 0 тіркеледі. Саламыз. Сонда 55-550 шықты. 1122-ні көбейтеміз 2-ке. 2, 2, 4, 4, 2, 0-ді тіркейміз. 224-400 шықты. 72-ні 9-ға бөлеміз 8, 3 0-дер қысқарып кетеді, сонда 8 қалады. 44-42-ге өтеміз 8, 8, 8, 3, 0 тіркеледі, 88 мүм. 12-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 
кем зигуштар алтым. 321 шкеду итемыз 963. 93 нолтыр келеді. 3-ке бөлеміз 1, 1, 3. На 2 нолдер қысқар кетеді. 113 шықты. 0 мен 0 қысқарады. 88, 8-ге бөлеміз 11. 1, 2, 3. 3 нолтыр келеді. 11 мың шықты. Осымен 7-ші есеп аяқталды. 8-ші есеп. Кесте бойынша есептер құрастыр. Олардың әр қайсына 2 кер есеп құрастыр деді. 1-ші есепте бағасы белгілі 2500 теңге. Құны 5000 теңге. Саны қанша дана екен табу керек біз. Мысалға 2500 теңгеден бір доп сатып алдың дейді сен, е? 5000 теңге төледің, сонда сен қанша доп сатып алдың деген есеп құрастырайық. Шешуі 5000-ді бөлеміз 2500-ге тең 2 дана. Яғни 2 доп сатып алған екен біз. Сонымен балалар, құнын бағасына бөлеміз. Енді осыған кер есеп құрастыр дейді. Құны белгілі 5000 теңге, саны 2 дана. Бағасы неше теңгеден болғаны сонда сол доптың деген есеп құрастырдық. 5000-ді бөлеміз 2-ге, 2500 теңге, яғни бағасы 2500 теңге екен. Тағы да екінші кер есеп болған, енді жаңа санын таптық, бағасын таптық, енді не қалды? Құнын табамыз. Бағасы мен санын жазып қоямыз, құнын табу керек. Шешуі 2500-ді 2-ге көбейтеміз, 5000 теңге екен құны. Сонымен жауабы құны 5000 теңге, яғни 2 доп үшін 2500 теңгеден 5000 теңге төлейміз. Сол сияқты екіншісі үшінші. Тоғызыншы есеп, әрбір сандар тізбенің заңдылығын анықтап, қалдырылған сандарды жаз дейді. 12, 23, 45, 56 дейді. Неге? Неше санға өзгерген? Көрек, 12, 23, оған 11-ді қоссақ 23 шығады. Тасып қайық 11, 45-ке де 11-ді қоссақ 56 шығады. Яғни 23-ке 11-ді қосамыз. Онда болады 34. Ал егер 34-ке 11-ді қоссақ 45 шығады. Яғни бізге керек сан 34 екен. Заңдылығын анықтадық, әр сан 11-ге қосылып тұр. Келесі 45, 36, 27, 18 қарасақ, мынау 9-дың көбейту кестесінде кездесетін сандар, 97, 45, 97, 36, 3, 27, 2, 18 деген сияқты. Яғни бұлар 9 санына өзгеріп отыр, азайып отыр. Азайту 9, азайту 9, азайту 9, азайтамыз 18-ден де 9-ды, сонда 9 шығады. Келесі 6, 12, 24, 96, 192. Істеп отыр, 2 есеге көбейіп отыр, көбейту 2. 24, 12, 12 көбейтек. 24, ой, 6, 12 көбейтек. 12, 12, 12 көбейтек. 24, 24-ті 2 көбейтек. 48, 48-ді 2 көбейтек. 96 дұрыс. 96-ны 2 көбейтек. 180, 192 дұрыс екен. Яғни бұл жерде әр сан 2 көбейтіліп тұр екен. Келесі 2, 3, 5, 8, 12, 23. Көрек. 2-ге 1-ді қоссақ 3, 3-ке 2-ні қоссақ 5, 5-ке 3-ті қоссақ 8. Түсінікті болды, е? Сандарда көбейіп отыр бір санына. 8-ге 4-ті қоссақ 12 дұрыс, яғни инстиміз 12-ке 5-ті қоссамыз 17 екен. 17-ге 6-ны қоссақ, шынымен де 20 шығады, яғни дәлінді сан біздік 17. 10-ші есеп. Тік 4 пішінді бақшаның ұзындығы 72 метр, ал ені 30 метр. Осы бақшаның ауданының 10-нан бір бөлігіне сәбіз, ал қалған бөлігіне қызылшамен орамжапыра отырғызылған.
Егер 900 метр квадрат жерге қызылша егілі болса, онда орам жапырақ қандай ауданда алып жатыр? Орам жапырақты табамыз. Бірінші балар ауданы табуда жалпы ауданы бақшаның. Ол 72030-ты көбейтіп, 2162-60 метр квадратқа тең екенін таптық. Сосын оның 10-нан 1 бөлігін табамыз. Сәбіз егілген себебі ол жерге. 10-нан 1 бөлігі деген сөз 2160-ты 10-ға бөліп, 1-ін аламыз, яғни 1-ге көбейтеміз. Бұнда 216 метр квадрат шықты. Бұл сәбіз егілген жер. Қызылша егілген жер 900 метр, қалғаны орам жапырақ. Барлығы міне 2160, одан аламыз сәбіз бен қызылшаның қосындысын. Сол кезде қалған жер ол орам жапырақ қарналған. 2160-тан азайтамыз 216-ны, осы 900-ді тең болады 1044 метр квадратқа. Сонымен жауабы орам жапырақ 1044 метр квадрат ауданды алып жатыр.